Жаңа Қазақстан мемлекеттік саяси трансформациялардан бастау алмақ. Конституциялық кеңес ата заңға енгізілетін өзгерістерге оң қорытындысын берді. Яғни конституциялық реформа парламентпен емес, енді референдум арқылы іске асырылмақ. Осылайша мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа сенім артып, суперпрезиденттік құрылымды өзгерту арқылы күрделі мәселені шешуде батыл қадам жасап отыр. Түзетулер жобасына сәйкес тұңғыш президент, оның мәртебесі мен өкілеттігі туралы барлық норма конституциядан толығымен алынып тасталады. Бұл жүргізіліп жатқан конституциялық реформаның демократиялық бағытын тағы да көрсетіп отыр. Мемлекет басшысы сөз жүзінде емес, іс жүзінде өзінің халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидаттарына берік ұстанымын тағы да растады деп пікір білдірді Еуропалық құқық және адам құқықтары сараптамалық институтының директоры Мәрат Бәшімов. Мемлекет басшысы бастамашылық еткен конституциялық реформа қоғамда мүдделі және сындарлы түрде талқыланып жатыр. Талқылау барысында жұртшылық конституциялық реформаның барлық тармақтарын, соның ішінде Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне қатысты жекелеген нормаларды конституциядан алып тастау туралы түзетулерді де қолдады. Бұл тұңғыш президенттің қатарынан екі реттен артық сайлану құқығы туралы норма және оның мәртебесі мен өкілеттілігі конституциямен және конституциялық заңмен айқындалады деген норма, деп жазды Марат Бәшімов. Сонымен қатар, 91-ші бапта тәуелсіз Қазақстанның негізін қалаушы ретінде тұңғыш президент мәртебесінің өзгермейтіндігі туралы норманың сақталуы қоғамда айтарлықтай қарама-қайшылық тудырды. Сондықтан конституцияға түзетулер жобасын әзірлеген жұмыс тобының кейбір мүшелері мемлекет басшысына тұңғыш президенттің тарихи рөлін негізгі заңнан алып тастау туралы ұсыныс жіберді. Сондықтан ол ешқандай құқықтық жүктеме көтермейді. Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш президенті болғаны тарихи фактының өзі ерекше заңдық тұрғыдан бекітуді талап етпейді, деді Марат Бәшімов.